Польша аумағына Ресейдің 23 дроны құлады. Бұл туралы НАТОның өзі не дейді, Польша не дейді, Украина не дейді, және Европалық қауымдастық, әлемдік қауымдастық қандай пікір білдірді. Украинаның батыс аймағын атқылады Ресей тарапы, және Донецк өңіріне келген зымыраннан 21 адам қайтыс болды. Армысыздар ағайын, менің есімім Аида Қыдырбай. Украина 8 жылға созылған іс-сапар кітабының авторымын, және Украина-Ресей арасындағы соғысқа байланысты Европа, оның ішінде Испаниядан босқын статусын алған қазақ тілшісінің бірімін. Сонымен сәрсенбі күні Польшаның территориясына, Польшаның аумағына Ресейдің бір емес, екі емес, назар аударыңыздар, 23 дроны құлады. Әрине бұл оқиғаны шабуыл деп ешкім сипаттаған жоқ. Әрине Украина тарапы, әсіресе Зеленский дабыл қағып, Европа, Польша, Ресейдің қандай қауіпті жау екенін білу керек, бұны барлау үшін істелді деген мәлімет жасалды. Әрине екі ел арасындағы соғыс болғаннан кейін Зеленскийдің бұндай мәлімдемесі айдан анық. Дегенмен бұл бірінші жағдай емес. Украинаның территориясына ағылып жатқан дрондар әрине кейде Польшаның аумағына немесе Румынияның аумағына түсетін жағдай бірінші емес. Дегенмен бір емес, екі емес, осындай 20-дан асқан үлкен дрондар, бұл құр жай ұшып бара жатқан дрондар емес қой, басында кәдімгідей взрывчаткасы бар үлкен қарудың түрі. Сондықтан Польша аумағына келіп түскенін бәлкім Зеленский айтып отырғандай барлау қызметін әдейі өте қызықты, өте маңызды ақпарат. Бұл шабуыл жасалған кезде Польшаның 3 бірдей әуежайы жұмысын тоқтатты. Оның ішінде өзім ай сайын тасымалданып, өзім ай сайын баратын Варшавадағы Шопен әуежайы, және қаланың сыртындағы Модлин әуежайы, Люблин деген қалада әуежай, және Ржешов әуежайлары уақытша тоқтатылды. Осы сәтте Ржешов әуежайы халықаралық әуежай, тек жолаушы емес, жүк тасымалдайды. Бұл әуежайды астын сызып айтып отырған себебім, Украинаға баратын, Украинаға тасымалданатын, Украинаға көмек көрсететін, жалпы Украинаның бүгінгі күнде соғысты төтеп беріп тұруға мүмкіндік жасап берген батыстың қаруы түгел осы әуежайға келеді. Оның ішінде Американың қаруы. Сондықтан да бұл әуежайдың тоқтап қалуы әрине Европалық қауымдастыққа сигнал болуы тиіс. Өйткені бұл әуежайларда айтып өткенімдей Украинаның қаруы бар, Украинаға жөнелтілетін қару бар. Бәлкім осы шахеттарды жіберу арқылы Ресей барлау қызметін шынымен де іске асырды. Зеленский айтпақшы. Негізі 4 жыл соғысқаннан кейін әрине Зеленский жаудың бетін біледі, жаудың арсыздығын біледі, жаудың ниетін біледі. Сондықтан ол осындай дабыл қағуға тиіс еді. Бұл әуежайлар қалай дабылмен байланысты екенін айтып өтсем, бұл әуежайлар осы шахет атқылау кезінде ПВО дейміз ба, радар бәрін қосып кәдімгідей дүрлігіп уақытша жұмысын тоқтатты. Жолаушылар басқа әуежайға жөнелтілді. Яғни орыс тарапы жұмыс тоқтаған кезде ПВО-ның қанша екенін, радардың қаншау екенін осы Ржешов әуежайында бәрін анықтап ақпарат жинап алуы бек мүмкін. Сондықтан бұл қызметті, бұл операцияны барлау деп те, болмаса жаңағы Европа қайтеді екен, НАТО қалай әсер етеді екен, НАТО не дейді екен деп орыстардың бір қитұрқы операциясы болуы мүмкін. Бірақ бұл Польшаның соғысы емес, бұл НАТОның соғысы емес, бұл Европаның соғысы емес, бұл Украина мен Ресей арасындағы соғыс. Сондықтан да Польшаның Дональд Тускова, жаңағы премьер-министрі, атака, шабуыл деп айтқан жоқ бұл шахеттерді. Бұл шахеттерді, бұл 23 жаңағы дронды провокация деп, яғни агрессия деп атады. Агрессия деп атаған себебі жөн, бірақ жаңағы НАТОның 4-ші бабы бойынша
барлық НАТО-ға мүше елдердің басын қосып шұғыл жиналыс өткізілген жоқ. НАТО-ның 5-ші бабына сүйенетін болсақ, ол жерде нақты жазылған НАТО-ға мүше елдер қажет деп тапқан жағдайда деген сөздің астын сызып айту керек, көмектеседі. Яғни Польшаға бәлкім осы жағдайдан кейін бәрі шұғыл бас қосып қару жіберу туралы шешім қабылданған жоқ. Атап өту керек, Польша бәлкім НАТО-ның қаруына мұқтаж да емес. Өйткені өзім бірнеше рет материал жасадым. Польшаның қазіргі уақытта қарулы қабілеті өте мықты. Америка оған тікелей несие кепілдігін береді. Олардың армиясы әлде қайда жасақталған, әсіресе Ресейдің Украинаға ашқан соғысынан кейін Польшаның қорғаныс саласы өте мықты дамыды. Қазір негізі жылдық бюджеттен 4,6% осы қорғанысқа жіберіледі. 2026 жылы бұл пайыздық деңгейді 5-ке дейін арттырайын деп отыр Польша. Әрі Польша бейсенбі күні сағат түнгі 00-ден бастап Беларуспен шекарасын толығымен жапты. Оның алдында Литвамен шекарасын жапқан еді. Ара-тұра жаңағы Германиямен де шекарасына тікелей миграциялық бақылауды үнемі күшейтіп отыратын ел. Және өзім көзіммен көріп жүрген жолаушы ретінде, бізде білесіздер, Киевке не ұшақ ұшпайды. Бәрі көбінесе миллион украиналық осы Европаға ағылған, Польша арқылы мен сияқты миллион украиналық Варшаваға бірінші барады, Европаға да. Мысалы, Барселонадан баруы мүмкін, Бельгия, Брюссельден. Бірінші Украинаға жету үшін біріншіден Варшаваға барасың, Модлин әуежайы, немесе жаңағы Варшавадағы ең ірі халықаралық Шопен әуежайы бар. Сол жерге барасың, одан кейін ғана барып, Варшавадан пойызға отырып, Киевке барасың, Киевке жөнелесің. Яғни барлық ақша Польшада қалады. Сіздер білсеңіздер, соңғы жылда әсіресе Варшава қандай дамыды, Польшаның әлеуеті көз алдыңда өзгеріп отыр. Ал оның қорғаныс саласында қауіпсіздігін айту өте ауыз толтырып айтарлықтай көптеген өзгерістер бар. Шекараға мыңдаған камералар орнатылған. Беларуспен әсіресе шекарасы өте мықты. Украиналықтармен әрине олар бастапқы кезде, соғыс енді басталған кезде қатты көмектесті. Мысалы, мен Киевте өзімнің көлігіммен шыққан кезде, жол бойы европалық ел болғаннан кейін Польша, мысалы, ақысын төлейсің, жол ақысы деген бар. Бірақ Польша украиналықтарға соғыс енді басталған кезде көмек ретінде, көмегіміз болсын, украиналық номерлермен болған машиналарды жаңағы ақысын төлетпей барынша көмектесті. Әрине, Польшада да өте көп саяси күштер бар, оппозиция бар. Олар биліктің Украинаға жасап отырған мұндай көмегін өте сынап, және сайлау өткеннен кейін қазір жаңа президент келіп жатыр. Сондықтан Польша қазір Украинаға соғыс енді басталған сияқты қатты көмектеспейді, бірақ жаудың түрін олар да анық біледі. Ресейдің империялық амбициясын олар аса қатты біледі. Сондықтан украиналық босқындарға көмектесетін Европадағы ең мықты елдің бірі деп айтуға толық негіз бар. Сондықтан бұл орыстардың дронын, бұның шабуыл екенін біле тұра, Польша оны шабуыл деп айтқан жоқ, оны агрессия деп айтты. Әрине, НАТО-ның бірқатар елдері бұған алаңдаймыз, бла-бла-бла деген сияқты әңгіме айтты, бірақ ешкім дәл қазір қару жіберіп орыстарға оқ атайын деп отырған жоқ. Бәлкім бұл дұрыс саясат, өйткені тағы қайталап айтамын, бұл соғыс Ресей мен Украина арасындағы соғыс. Әрине, Европаға тікелей қатысы бар. Европа бұдан сабақ алуы тиіс. Европа Ресейдің әлеуетін көруі тиіс, және олардың империялық бір амбициясынан хабардар болуы тиіс. Олар хабардар да, өйткені қаншама украиналық босқынды қабылдап отырған Европаның 27 елі орыстың бұл шабуылын әрине анық біліп, сезіп, көріп отыр. Және соңғы уақытта Дональд Трамптың Ресейге қарсы ешқандай әрекет істей алмайтынын білгеннен кейін Путин одан әрі өзінің қызыл жаңағы қанды соғысын Украина жерінде жалғастырып жатыр. Оның алдында Киевте, орталық Украинада қатты шабуыл жасалған еді. Қазір Украинаның батыс өңірі, мысалы, Айдаладағы Калуш деген ауылда болған еді, зымыран сол жерге дейін ұшып келді. Ең өкініштісі, қазір
шабуылды Ресейдің аумағы тек қана Киевке ғана бағыттап отырған жоқ, тек қана инфрақұрылым, бейбіт тұрғындарды өте қатты жақсы көреді олар. Біз білеміз, мысалы Украина көбінесе мұнай зауыттарын атқылаған болса Ресейдің, ал Ресей керісінше халықтың жаңағы рухын өшіру үшін, халықтың соғысты шаршағанын ары қарай тереңдету мақсатында көбінесе бейбіт халықты қырады. Және осы жолда әсіресе батыс Украина өте қатты шабуыл астында қалды. Түнімен дабыл соқты, бірақ Украинаның картасын, дабыл картасын қарап отырсақ, қып-қызыл өртке оранды Украинаның барлық аумағы. Сондықтан бұл соғысты тоқтатуға Ресей ниеттеніп отырған жоқ. Керісінше ақырын НАТО елдеріне дейді екен, Европаның аумағына атқылап көрсек қалай болады екен деген сияқты осындай шахеттерді бәлкім әдейі жіберіп, Европаның реакциясын байқағысы келді. Бірақ дәл қазір әрине Ресей Европалық одақпен соғысады деп ойламаймын. Украинамен соғыс біткен жоқ әлі. Ең негізгі олардың амбициясы Украинаны толық басып алу, бір ғана өңір емес. Сондықтан қазір Украинаның өз ішінде де бар. Мына 4 облысымызды беріп, соғысты тоқтатайық деп. Бірақ мен бұған былай деп жауап беретін едім. Егер де ол 4 өңірді алып алатын болса, ары қарай Киевке жетудің жолдарын ойластырып, ары қарай Украинаны мемлекет ретінде құртудың жолдарын қарастырады. Бәлкім 1-2 жыл үзіліс болар, бірақ олар қайтадан шабуылды бастайтын жауыз елдің бірі. Өйткені бірнеше рет Путин де айтты, біздің о бастағы жаңағы арнайы әскери операцияның мақсаты Украинаны әскерсіз қалдыру, Украинаны мемлекет ретінде жою, Украинаны Ленин ойлап тапқан, Украина Ресейдің бір бөлшегі деп айтады үнемі. Оны Пескова да қайталайды, оны Захарова да қайталайды, оны барлық жаңағы пропагандасы да қайталайды. Және Путиннің өз айтқан сөзі бар, Польшаның аумағында Польшаныкі емес, ол Сталиннің Польшаға бере салған сыйы деген сияқты. Сондықтан Ресейдің амбициясын көріп отырсыздар, Ресейдің әрекеті осындай болып отыр Польшаға. Ары қарай НАТО елдері, Европалық одақ бұл сигналды жұта сала ма, жоқ әлде шынымен де Украинаға қару көлігін арттыра ма, оны ертең көреміз. Сіздердің комментарийларыңызды күтемін. Сіздер не деп ойлайсыздар? Қазақстандағы ақпарат қалай айтылды? Жазыңыздар, оқимыз және жауап береміз. Сонда келесі кездескенше аман сау болайық.